Баршаңызға сәлем. Бүгін 2 сынып қазақ тілі 65 сабақ сөз және оның мағынасы. Егер видео ұнаса, соңына дейін қарап, лайк басып, комментарий жазып, және де арнаға тіркелуді ұмытпаймыз. Бұл тақырыптан сөз және оның мағынасымен жұмыс істеуді үйренеміз. Және де мәтін мазмұны бойынша сұрақтар құрастыратын боламыз. Бірінші жаттығу: мәтінді түсініп оқы. Шаңғы. Шаңғыны қар үстінде жеңіл жүру үшін ойлап тапқан. Алғашында шаңғы қатты ағаштан жасалды. Арнайы шаңғы бәтеңкелері 2 аяққа бекітіліп, қар үстінде сырғанады. Кейін сырғанауды жақсарту үшін тағы қос таяқ қосылды. Адамдар ұзын таяқтардың көмегімен бұрынғыдан жылдам жүйткіді. Араға жылдар салып шаңғының көптеген түрі пайда болды. Олар спорттық, биіктен сырғанауға, трамплиннен секіруге арналған және су шаңғылары. Енді келесі тапсырмаға мән берсек. Мәтін мазмұны бойынша берілген сұрақтарды жалғастырып көр. Адамдар шаңғыны не үшін ойлап тапты? Алғашында шаңғы қандай болды? Шаңғы дегеніміз не? Шаңғының қандай түрлерін білесің? Енді осы сұрақтарға жауап берейік. Адамдар шаңғыны не үшін ойлап тапты? Адамдар шаңғыны қар үстінде жеңіл жүру үшін ойлап тапқан. Алғашында шаңғы қандай болды? Ең алғашқы шаңғылар қатты ағаштан жасалды. Шаңғы дегеніміз не? Шаңғы дегеніміз адамдарға қар үстінде жеңіл жүру үшін қолданылатын құралдар. Шаңғының қандай түрлерін білесің? Шаңғының спорттық, биіктен сырғанауға, трамплиннен секіруге арналған және су шаңғылары сияқты түрлері бар. Келесі тапсырма. Мына сөздер кестедегі қай топқа тиісті екенін тап және оларды дұрыс орналастыр. Берілген сөздер: шаңғы, қар, жасалды, қатты, 2, таяқ, ағаш, қосылды, ұзын, қос, сырғанады. Берілген кесте 4-ке бөлінген. Олар: заттың аты кім, не, заттың сыны қандай, заттың саны қанша, неше, қимылдық атау, яғни не істеді, қайтты деген сұрақтарға жауап береді. Енді сөздерге тоқтала кетсек, шаңғы. Бұл не деген сұраққа жауап береді? Заттың аты. Қар. Не деген сұраққа жауап береді? Бұл да заттың аты. Жасалды. Не істеді? Қимылдық атау. Қатты. Қандай? Заттың сыны. 2. Қанша болмаса неше? Заттың саны. Таяқ. Не деген сұраққа жауап береді? Бұл да заттың аты. Ағаш. Не? Заттың аты. Қосылды. Не істеді? Қимылдық атау. Ұзын. Қандай? Заттың сыны. Қос. Қанша? Заттың саны. Сырғанады. Не істеді? Қимылдық атау. Енді берілген ережеге мән берейік. Сөз заттың, сапаның, қимылдың, санның атауы. Мысалы: үй ақын, тұнық әдемі, оқы түсін, 6-10. Келесі 2-ші жаттығу. Суретке қара. Мына спортшы шаңғының қай түрімен шұғылданып жүр деп ойлайсың? Меніңше, спортшы шаңғының трамплиннен секіру түрімен шұғылданып тұр. Келесі берілген ережеге мән беріп түсінейік. Фристайл. Спортшы шаңғымен түрлі акробатикалық іс-әрекеттерді орындайтын спорт ойыны болып табылады. 3-ші жаттығу. Сурет бойынша әңгіме құрастыр. Марат, Алмас, Қанат теледидардан футбол ойынын қарап отыр. Олар бұл спорттың түрін өте қатты жақсы көреді. Және де болашақта атақты футболшы болуды армандайды. Суреттегі балалардың көңіл күйінің өзгергенін неден байқауға болады? Олардың күлімдеген жүздерінен және де іс-әрекеттерінен, яғни қолдарын сермеп, орындарынан тұрып қуанғанынан білуге болады. Келесі 4-ші жаттығу. Жаңылтпашты жадқа жаз.
Аяғым таяғыма тиді, таяғым аяғыма тиді.